Испанияның премьер-министрі Педро Санчес Қытайға сапарлап барды. Бұл әрине ақш-қа көрсетіп отырған Испанияның тікелей мінезі деп айтсақ болады. Өйткені соңғы кездері Испания мен ақш-тың арасы біраз алшақтады. Газадағы Израильдің әрекетінен кейін, одан кейін Иранға бастаған ақш пен Израильдің соққысынан кейін, әрине Европа елдерінің ішінде алғашқы болып Испания Трампқа қарата аспанымызды, қаруымызды осы соғысқа қарсы қолданба дегенді тікелей айтты. Жалпы түрлі әлеуметтік зерттеулер бойынша Испанияның халқы соғысқа өте қарсы және қару-жарақ түрін көптеп өндіруге қарсы. Сондықтан бюджеттің мол бөлігін басқа елдердегідей тіпті 5%-ын да осы тікелей қаруға және соғысқа жұмсауға халықтың өзі қарсы болған. Өзім Испаниядан босқын статусын алған азамат ретінде айтатын, әрине испандықтар өте мамыражай бейбіт сүйгіш халық, және қандай да бір соғыс болса әлемде олар үндемей қалмайды, алаңдарына шығып, осындай өзінің азаматтық позициясын білдіреді. Дәл Америка кезінде, Американың Иранға бастаған соғысы кезінде, Израильдің Газадағы қимыл әрекеттерін испан сияқты ашық түрде әлемді осы геноцид деп атаған, тікелей атаған әрине осы испандықтар. Қазіргі кезде осы соңғы тәулікте енді Испанияның премьер-министрі Педро Санчес Қытайға сапарлап барды, Си Цзиньпинмен кездесті. Жалпы Қытай Испаниядан ет өнімдерін сатып алады, ал Испания Қытайдан әрине технология бар, және киім-кешек сияқты сауда жасайды. Бірақ сауда дефициті 50 миллиард долларға дейін жеткен. Өйткені Қытаймен дәл осыны айтып отырсақ, яғни әрі қарайда мүмкіндігінше осы дефициттің орнын толтыру үшін бәлкім Педро Санчес сапарлап өзі ресми түрде Қытайға барды. Бұл әрине дефициттің орнын тек қана толтыру емес, сонымен қатар Америкаға қарата қыр көрсету деп санаймын өзім. Өйткені екі елдің арасы, Қытай мен испандықтардың арасы алшақтай бастағаннан бастап, осы Ирандағы соғыс басталғаннан бері әрине екеуінің арасы онша емес. Және Трамп та бірнеше рет осы Педро Санчесқа қарата испандықтардың халқы өте мейірімді, бірақ билігі онша емес деген сияқты білесіздер Трамптың қалай сөйлейтінін. Сондықтан да бұл испан билігін бір сынап алған еді. Сауда саласы бойынша санкция енгіземіз деп бір қорқытты, бірақ әрине санкциялар енгізген жоқ дей тұрғанмен де соңғы уақытта әрине екеуінің арасы дұрыс емес. Сондықтан да Педро Санчес Қытайға бару сапары аясында осы енді Американы үлкен ел емес, Қытайды бәлкім енді ойыншы, геосаяси мықты ойыншы Қытай болуы мүмкін деген подтекст жатқаны мәлім. Енді оны уақытында көреміз. Қазір жалпы Трамп соңғы кезде Европаға өте қатты тиісіп жүр. Әсіресе Папа Римский, Рим папасына да оның сөздері жаңағы өтті. Оған Рим папасы негізі өзі бірінші бастап жазған еді осы Трампқа қатысты, Ирандағы соғысқа қатысты. Әрине Трамп оған жауап берді, тіпті карикатурасын, жаңағы өзінің мықты карикатурасымен жауап берді. Өзін жаңағы әулие ретінде салып, True Social деп аталатын өзінің әлеуметтік желісінде. Әрине Трамп қалай болса солай сөйлейді, қалай болса солай жазады, дөрекі жазады, дөрекі жауап береді журналистерге. Бір қарап отырсаң, әрине оны үлкен әлемдегі мықты бір мемлекеттің басшысы деп ойлап қалмайсың кейде қалжыңдарына қарап. Дей тұрғанмен де енді қазір заман сондай, Америка сондай, елдегі геосаяси жағдайының осындай түрі бар. Және Трамп ай мен күннің аманында әрине осындай үлкен діни басшымен сөз таластыруы әбден мүмкін. Оның ішінде Италияның Мелониясы премьер-министрі жауап берді Трампқа қарсы. Дей тұрғанмен де енді Рим папасы тағы да Трамптың келекесіне жауап берді. Ол да қарап отырмай, ол өзінің соғысқа қарсы екенін тағы бір растады.
бәрібір де қазір таяу шығыстағы жағдай күрделі деп айтсақ болады. Өйткені Исламабадта өткен үш шақты деп айтуға келмес, енді Иран тарапымен ақш келісімге келген жоқ. Бұл 25 сағатқа дейін созылған екен, бірақ Венс Вашингтонға қайтып келгеннен кейін әрине екі жаңалығым бар деді. Бірінші жаңалық жақсы жаңалық, ол кездесу өтті. Екінші жаман жаңалығым, кездесу ешқандай нәтиже бермеді деді. Шынымен де нәтиже берген жоқ. Трамп әрине Иранға қарсы тағы да сөздерді жазды. Біз енді теңіз блокадасын жасаймыз, Ормуз бұғазын бізде толығымен жабамыз деді. Оны көптеген сыншылар соғысты бастамас бұрын Ормуз бұғазында мұндай жағдай болуы мүмкін деген стратег жасамады деп айыптап жатыр Трампты. Өйткені соғыс басталғаннан бері әрине Иран тарапы бүткіл мұнай тасымалының 20%-ын ұстап отырған Ормуз бұғазын толығымен жауып тастады. Сол арқылы қазір мұнайдың бағасы $150 дейін жеткен дейді кейбір жерлерде. Ал енді келіссөздер болатын туралы айтылғанда әрине мұнайдың бағасы төмен түскен еді. Келіссөздердің жүзеге асырылмаған, әрі қарай жалғаспағаннан кейін әрине мұнайдың бағасы қайтадан аспанға кетті. Оның үстінде Америка Құрама Штаттары Ормуз бұғазын бізде теңіз блокадасын жасаймыз деді. Ормуз бұғазы дегенде ол тікелей жаңағы Иранның порттарын айтып отыр. Сондықтан да қазір Ормуз бұғазындағы жағдай қиын. Ол жерде Иранның жаңағы өз қаруы, ақштың өз қаруы, енді шынымен де дәл сол жерде үлкен соғыс басталатын болса, жағдай қиындайтын болса, одан ешкім жеңбейтіні ақиқат. Ең алдымен әрине әлемдегі мұнай бағасы тағы аспанға ұшады. Одан әрине тікелей Путиннің пайда көруі мүмкін. Енді біз жаққа жақын болғаннан кейін, Украина Ресей арасындағы соғыс туралы айтқаннан кейін әрине дей тұрғанмен де қазір Украинаның дрондары өзінің шекарасына 1000-1200 шақырымдағы Балтық мұнай порттарын Ресейдің әрине атқылау үстінде дронмен. Бірақ қазіргі уақытта Пасха мерекесіне орай Украина мен Ресей біраз соғысты атысты тоқтату туралы келісімге келген, бірақ екі тарап та келісімді бұзды деп бір-бірін айыптауда. Өйткені дей тұрғанмен де енді өзім тікелей сол Украинадан ақпарат алып отырғаннан кейін әрине сәл де болса екі тарап бір тынышталды деп айтуға болады. Бір түн тыныш болды. Дей тұрғанмен де әрине кейбір майдан шебінде соғыс тоқтау мүмкін емес. Жігіттер бәрібір де бір-біріне қарумен атысты. Әсіресе Сумы өңірінде Ресейдің алға жылжығаны туралы ақпарат бар. Бірақ бәрібір де Ресей біледі, мұнай порттарын, не болмаса мұнай зауыттарын Украинаның дрондары атқылау әбден мүмкін. Және соңғы уақытта әрине Ресей билігінің Ресей халқының арасындағы беделінің өте күрт түсіп кеткен туралы Z каналдардың өздері де жан-жақты жаза бастаған. Көптеген Z блогерлер Украинадағы соғыста өте қатты қолдайтын патриоттар қазір Путиннің интернетті бұғаттауына қатысты қарсылығын анық байқаған, жалпы осы қарсылығын көрсетуде. 4 жыл, 5 жыл бойы Украина халқының адамын өлтіріп келген, билікті тым-тырыс жақтап келген Z-блогерлер интернет өшкеннен кейін әрине өзінің билігіне қарсы саясат жүргізе бастағанға ұқсайды. Шынымен де көптеген Z-блогерлер біз не үшін соғысамыз, айды аспанға ұшырып жатыр басқа елдер, біз интернетті бұғаттап жатырмыз, басқа ештеңе жоқ, Путиннің беделі бла-бла деген сияқты әңгімелерді айта бастады. Яғни соғысты қатты жақтап, шынымен де біз батыстан келген жаумен алысып жатырмыз, нацистермен алысып жатырмыз деген пропагандистер интернетті өшіре бастағанда басқаша сайрай бастады. Енді интернетті өшірген кезде әрине үлкен әлеуметтік желілер, WhatsApp, Telegram, Viber сияқты әлеуметтік желілер, Instagram, YouTube-тың өз алдына, олардың бәрі жабық. Max деген өздерінің әлеуметтік желілерін орнатуға мүмкіндік жасады, бірақ оның өзінде де ол дұрыс жұмыс жасамай, картина жүктемей, сөздерді жөндемей, оның бәрі тек адамдарды тіркеу үшін және адамдар туралы ақпаратты алу үшін жасалған
жасалса да соңына дейін дұрыс жасалмаған осындай әлеуметтік желі бәлкім экономикалық қиындықтардың бар екенін де айтуда Ресейде, бірақ Ресей қазір соғысты тоқтата салуға мүдделі емес. Оның үстіне мұнай нарығын көріп отырсыздар. Әрине Трамп өте күшті сыйлық жасады Путинге, осылайша сыйлық деп отырған кекесін түрде. Енді бірақ шынымен де қазір мұнайдың бағасы өссе, әрине ол Ресейге тек қана пайда әкелетін сөзсіз. Бірақ Украинада қарап қалмасы анық. Мұнай порттарын атқылау әлі жалғасады. Соңғы бір айда 7000 дрон Украинадан Ресейге жіберілген, және бұл сан әлі де өсе түсетіні белгілі. Оны Z каналдар әрине жақсы біліп отыр. Сондықтан да қазір мұнай порттары өз алдына, мұнай зауыттары өз алдына, Путиннің өзінің қауіпсіздігі аса қажет. Оның Валдайдағы үлкен резиденциясында, үйінде 27 мұнай жаңағы әуе қорғаныс жүйелері енгізілгенін айтып жатыр көптеген каналдар, тіпті блогерлердің өздері. Википедияда да бар ашық ақпарат. Яғни Усть-Луга сияқты мұнай порттарында әуе қорғаныс жүйесі жетіспегені байқалған. Сондықтан да Украинаның дрондары оңай атқылады. Талай мұнай зауыттары өртенді. Бірақ әрине Путин Украинаның дрондарынан өте қатты қорқады. Сондықтан резиденциясы толығымен осындай әуе қорғаныс жүйе, Панцер деп аталатын әуе қорғаныс жүйесі дәл соның үйінің жанында шоғырланған. Өзінің бункерінде отыруға мүмкін. Бірақ әрине әуе қорғаныс жүйесін үйіне толтырып алыпты. Мұнай порттары емес, экономикаға жауап беретін әрине өзінің үйі. Және осы жексенбіде сайлау өткен білесіздер Мажарстанда, Венгрияда. Оны мен кеше шығарылымда жазған едім. Сол Петер Мадияр деген Орбанның қарсыласы жеңіске жетті. Бірақ көптеген украиналықтар және көптеген осы біздің де блогерлеріміз жазып жатыр екен. Бұл үлкен қуаныш, негізі үлкен қуаныш деуге келеді. Әрине, бірақ шындап келгенде әрине оны тек қана уақыт көрсетеді. Өйткені Орбанның өзі кезінде КСРО-ға жаңағы қарсы танытып, өте бір жаңашыл леппен келген адам еді. Бәрін ақша өзгертеді. Оны да кезінде орыстар бәлкім ақшаға сатып алып, өздерінің жағына келтіріп алды. Ол әрине кейін өзгерді. Толығымен жаңағы Ресейдің мұнайы бәлкім оны өзгерді. Өйткені білесіздер, Ресейдің мұнайы Европаның 4 еліне Украина шекарасы арқылы тікелей жеткізіліп отырған. Онша Чехия, Словакия, Венгрия және Украина. Сондықтан да және Мадиярдың тағы бір сөзі, әрине Украинаны ол НАТО-ның мүшесінен көрмейді, және тездетіп Украинаны Евроодаққа қосуға да қарсылығын танытқан. Сондықтан бәрін уақыт көрсетеді. Өйткені ақша деген үлкен ұлы күш бар. Онымен көптеген саясаткерлерді сатып алуға болатын уақыт шіркін бәрібір көрсетіп отыр. Сондықтан да бұл ақпаратты бәрібір біз көріп жазып отырамыз. Сіздердің тараптарыңыздан әрине мені қолдау, арнама жазылу, комментарий қалдыру, және YouTube-тың алгоритмі бойынша, егер де сіздер каналыма осы көріп отырып жазылсаңыздар, әрине бұл қазақ тілді, ана тілді ақпараттың алға қарай жылжуына мол көп септігін тигізеді. Олай болса, келесі кездескенше.